Бүгін 9 мамыр жеңіс күніне тура 30 күн қалды. Адамзат тарихында бұрын соңды болмаған сұм соғыстағы жеңіске биыл 70 жыл толады. Қасіретті нәубеттің тарихын танысақ, қан майданға Қазақстаннан 1 миллион 200 мың адам аттанған. Тағы миллионға жуық қазақстандық тылдағы еңбекке тартылды. Биыл 70 жылдығы тойланатын майдан мерекесі ауыр азабымен елесінде. 41-де басталған қанды қырғында кеңес одағы 27 миллион адамынан айырылды. Ал бір ғана Қазақстанның өзінен 600 мың жауынгер от пен оқтың ортасынан оралмады. Майданда мерт болғандардың ұлы ерліктері мен ата-ана жарынан айырылған жетім жесірдің қайғысын ұрпақ ұмытпайды.